Бүгін елімізге жаңа әлемдегі жаңа Қазақстан тұңғыш Назарбаев оқулары халықаралық форумы аясында Румынияның экс-президенті Эмиль Константинеску келді. Константинеску Румыния мемлекетін қос ғасырдың тоғысқан түсі 1996-2000 жылдар басқарған. Мәртебелі мейман сапармен елордадағы Сәкен Сейфуллин атындағы агротехникалық университеттен бастады. Университет қабырғасында ол ұстаздар қауымымен студенттерге арнап жаһандандыру үрдісіндегі жоғары білім алу тақырыбында лекция оқыды. Экс-президент екі ел қарым-қатынасын қалыптасуы мен тұңғыш қазақ президентімен алғашқы таныстығын да ерекше ықыласпен еске алды. Мен Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевпен 1999 жылы таныстым. Ол кісі екі түрлі мәдениеті бар Қазақстан мен Румынияның бірігіп дамудың жаңа жолына түсуіне көп еңбек сіңірді. Мен Нұрсұлтан Назарбаевты тек Қазақстанның емес, Орта Азияның дамуына көп үлес қосқан тұлға деп білемін.